Ассаламу алейкум, достар. Біз қайрадан япошкаларды көрсетуін улантудамыз. Бұл екінші бөлік. Бүгін 18 сентябрь 2021 жыл. Авторынок Бишкек. Базармасын біз арқылы біліп тұрыңыздар. 10 минут бойы назар салып. 280 000 км жүрген. 2003, 2 куб, 5 турбина, газ, бензин. Басы 5200 доллар. Номері 474-95-95-28. Үстінде багажнығы бар. Универсал, Subaru, Legacy. Subaru Forester 2002 жылғы, көлемі 2, басы 5400 доллар. WhatsApp номері дағы, түз чалып баланс үшін дағы номері бар. Салоны. Ол қандай турбина, мұны ауын жақында? Турбина асыр, қандай кен бізді, жақсы көтеру емін. Басынан түсіп береміз деді. Номерге чалып сөйлесіп көріңіздер. Honda Elysion Prestige 2006 жылғы 170 000 км жүрген. Көлемі 3-5. Машинаның жұмысы жоқ. Чистый японец. Басы 13500 доллар. Свежий перегон деді. Бұл состояниесі жақсы. 6 цилиндр 3-5. Toyota Estima 2006 жылғы, көлемі 3-5, басы 11500 доллар, номері 507-22-00-00. Үшінде литий дискада тұрады төңіліктері. Азыр біз ұрматы көрінішілер сіздер жалан қымат деле балаларды көрсетіп, қымат тұрған машиналарды деле тартады кәлсен де бойлы қолбаңыздар. Мен азыр бияқтан 4000 доллардың тегірегіндегі тұрған Honda Fit молодетрашка автоларындағы көрсетім. Аға чейін, ошыл алдында тұрған мұналарды көрсетім. 2002 жылғы 2-3 автомат басы 30 000 доллар. Номері 557-45-70-00 деген номерді тұрады. Көп түсті Honda Fit 2004 жылғы көлемі 1-3 басы 4700 доллар. Көп түсті. Қызуында ұрматты достар, мекендаштар, артыңқы бамперінде біраз машынан тейп еткен жерлері бар екен. Алдыңқы бамперін бүтін, жақшы, сарапинен деген дарса жоқ. Дағы бір малолитрашқа автонасы Toyota Vitz 2004 жылғы. Басы 4600 доллар, номері 707-76701, уақыт үсті. Абием қайсы мұны? Я в яхтле тартула. Берите. Корпой такой, мороженое, кенгри. Рыргли. Арт нам не тартпоин. Эти минг тёрт его со мной. Рестальник как киркулаткин, да? Пробег кончил колду? Пробег. 290 доллар. 200, да? Азыр бяқта басы 4-6 деді. Кончил ладай мы больше? 4-4. 4-4? 4-4 минг деді. Мороженое жеп жатқан тосқауын құбайда қойды. Аның жанындағы епсім. Задний камера мониторы бар. Түсі уақыт үсті. 2003 жылғы 2-4 басы 7300 доллар. 7-3 бі жа 6-7 бі? 7-3 болыш 6-7. Айтылыш басы 7-3 сон жаспайып тұр. Болы тұрғандағы баш 4 байлы сұраны жаспайып тұр. 6700 доллар деп. Передний камерасындағы бар екен. Дағы бір Toyota Estima қара түсті, 2003 жылғы рестайлинг көлемі 3, промек 300 000 км жүрген, басы 7000 доллар, номері 705-78-66-88. Estima состояниесі жақшы. Осында кішіне багажнығы дағы бар, қызуында жұмысы жоқ. Honda Inspire 2004 жылғы, көлемі 3, басы 6700 доллар, номері бар, жазып сөйлерсеңіз бар, болады. Күзуында жұмысы жоқ, дөңгелектері қышқы,
Артында екі дөңгелегін жайық екен. Аяқта Subaru Legacy Белопят без турбина. Срочно 4800 доллар. Коробкасы автомат. Subaru Legacy. Анын жанында достор дагы бир Honda Inspire газ бензин күмүш түстө. 2003 жылкы, көлөмү 3. Номери узактан көрүнбөй деп кошойт. 501 72 72 51 2003 жылкы газ бензин. Honda Fit 2001 жылкы, көлөмү 1.3. Байланыш номерлери. Фиттерде баасын жазылбаса дагы тартпайын, балким арзанараак жазып койгон болсо, чалып сүйлөшөсүздөр. Бизде акыркы күндөрү ушул бензин кымбаттаган сайын фиттерге басым жасагандардын саны көбөйүүдө. Ошондуктан тартып койгону туура көрдүк. Honda Accord. 2000 жылы чыккан 1.8 автомат. Каскасы өзүнүкү. 4600 доллар. Каска родной дейт. Анын жанында бул жерде дагы бир 2 Pro-Euro Honda. Ой. Toyota Camry автоунаасы 198 000 км жүргөн. Жылы 2003, 2004. Баасы 7100 доллар. Бирокта дагы бир Pro-Euro Toyota Camry 195 000 км жүргөн. Жылы 2002, 2004. Баасы 6900 доллар. Номери азыр экрандан көрүнүп атабы. 0507 1852 53 деген номер. Бул камерындагы артын көрүп алсаңыздар болот. Toyota Altezza 2 объем, задний привод, коробкасы автомат, 2001 жылкы, көлөмү 2 бимс мотор, 256 000 км жүргөн, баасы 5300 доллар. Honda Odyssey Prestige 2000 жылы чыккан, көлөмү 3, 6 цилиндр, баасы 5200 доллар. Үстүндө люк бар, багажнигі бар, дөңгелектері қышқы, мониторы, задний камерасы бар, состояниясы жақсы екен. Эсінен чалып сұрап көріп кетейік, газ бар ба, жоқ па. Анын жанында Mazda Demio, ақ түсті. 2003, 1.3 спойлері бар, родной краска, мультирул, басы 4500 доллар, түсі ақ түсті. Демьян болотуган канча болот экен? 4.2. А канча болот? 4200 доллар болчу. Кара түстө Toyota Veloso автоунаасы 2004 жылкы 2.5 автомат, баасы 5200 доллар. 4 номерди жазып, 2 номерин өчүрүп салыптыр. Ошол 2 номерге чалып сүйлөшөсүздөр. Дөңгөлөктөрү кышкы, кузуунда жумушу жок. Жакшы экен, туманы сынып калыптыр. Калган жактары жакшы. Toyota Ipsum 2003 жылкы 2.4 автомат, расход 10-13, 280 000 км жүргөн, баасы 7200 доллар. Toyota Avensis Pro-Euro 2004 жылкы, көлөмү 2 автомат, баасы 4600 доллар. Кузовунда жумушу жок, дөңгөлөктөрү кышкы. Артыңкы бампердин мындагы жеринде бир аз тийип кеткен жери бар экен. Четине дагы калган жактары жакшы.
Toyota Estima 190 000 километров жүргөн. Передний привод газ, бензин. Көлөмү 3. Задний камерасы бар, монитору бар. Эки артынкы эшиктер автоматтык түрдө кнопка менен ачылат дейт. Үстүндө 2 люк бар. Баасы 8000 доллар. Номерде жазып туруп сүйлөшүп көрүңүздөр. Honda Fit 2001 жылкы, көлөмү 1.3 вариатор. Баасы канча болот? 380. 380 000. Айтылышпаса да бул. 380 000 сом. Эки номери бар. 550 0044 79 770 35 38 38. 380 000 сом. Бунун болушу канчага берип салат сен байка? 360 000 сомго берип салам дейт. Номерди жазып туруп сүйлөшүп көрүңүздөр. Honda Fit ак түстө, өтө жакшы абалда, кызыктары дагы жакшы абалда экен. Жылы 2002, 1.3. Баасы 5,5 000 доллар. Уважениясы только алдыңкы терезелеринде бир аз жаракылары бар экен. Калган жактары жакшы. Төңөлөктөрү кышкы, почти жалаң эле койгон окшойт, протектору жакшы экен. Toyota есть 2000. Жылы жазылып тур. Көлөмү 1.3, баасы 5200 доллар. Анын жанында жакшы абалда Honda Fit турат, бирок баасын жазылып тур. Жана айтып кеткендей эле Fit'терди сурагандар көп болуп атат. Баасы жок болсо дагы тартпайын. 2003 жылкы, көлөмү 1.5, расход 6.8, вариатор. Баасы договорный деп коюп тур. Номери 0557 12 19.